Нөмірі екінші көпбейінді қалалық аурухананың 100-ден аса дәрігеріне үстемақы төленді. Олар 5 үлкен қонақ үйде карантинге түскен жолаушылармен жұмыс істеген. Президент тапсырмасына сәйкес ақ халаттыларды 3 категория бойынша бөліп, арнайы қаржылық үстемақы төленді. Дәрігерлермен тілдесіп келген әріптесім Гүлзия Нақыпқызының бейне материалында толығырақ. Гүлвира Мағзумова номер 2-ші көппейінді қалалық аурухананың дәрігері. Медицина саласында 30 жыл аянбай тер төгіп келеді. Наурыз айында елдегі індетке қарсы күресте алдыңғы қатарда қызмет еткен білікті дәрігер. 21-ші наурыз күні карантиндік госпитальға 17 адам болып барған. Бар жоғы 2 сағаттың ішінде ұшақтан түсетін жолаушыларды қабылдауға сақадай сай болдық дейді. Алғаш 18 адамды қабылдап, екінші рейсте 98 адамды. Екі аптаның ішінде 500-ден аса жолаушыны тексерген. Сақтық шаралары жасалғанмен қорқынышта болған жасырмады. Енді қорқыныш болмады деп айта алмаймын, өйткені ол жерде жиналған адамдардың бәрінде қорқыныш болды. Алдында білесіз, мынау адреналинмен келіп, сол жерде қорқыныш онша бола қоймады. Сосын біртіндеп осы соцсеттерде барлық информация көбейген сайын, ол біздің медициналық қызметкерлердің арасында да сондай қорқыныш пайда бола бастады. Сондықтан маған сол жерде ұйымдастырған адам болғандықтан жұмыс сол психология түрінен де жұмыс жүргізуге тура келді. Енді солай жұмысымызды тамамдадық 4 апрель күні. Номер 2-ші көппейінді қалалық аурухана елордадағы ең үлкен медициналық мекемелердің бірі. Бұл жерде 2000-нан аса қызметкер жұмыс істейді. Емхана дәрігерлері мен медбикелеріне 5 үлкен қонақ үйге карантинге түскен адамдарды тексеру жүктелген. Адамдарды 21-ші наурызда түнгі уақыттан бастап қабылдаған. Жан-жақтан келгендерді барлығы 22 рейс 2000 жолаушыны тексерген. Мы не привлекали к себе волонтеров. Карантиндік стационарларда тек мықты мамандар жұмыс істеді. Біз волонтерларды, студенттерді жұмысқа тартқан жоқпыз. Себебі ол алаңда өзін және өзгені қорғай алатын оқытылған мамандар болу керек. Біздің ауруханамыздан ешқандай вирус жұқтырған немесе вирус анықталған бірде бір қызметкер жоқ. Барлық жұмыс істегендерге арнайы ынталандыру сыйақылар берілді. Президенттің берген тапсырмасы орындалып, қызметкерлерге күні кеше ақша аударылды. Әр категория бойынша есеп десек, біздің атқарған жұмыс үшіншіге жатады. 212 мыңнан ақша төленді. Ауруханада 47 бөлімше бар. Жылына 12 мыңнан аса әйел босанады. 40 мыңға жуық адам емделеді. Коронавируспен күресте білікті дәрігерлер аянып қалған жоқпыз дейді. Стационарларға 100-ден аса медицина маманы осы ауруханадан жіберілген. Еңбектің еленгені қуантады дейді ақ халаттылар. Гүлзия Нақыпқызы, Қанат Әбілдин, Хабар 24.